аудандагы балалар шығармашылык үйүнүн бирлик дебат үйүрмөсүнүн окуучусу Балтабай Назым. Мен Казакстандын азаматымын атты номинациясы боюнча идея жобасына катышып отурмун. Барлык этностордун маданий эрекчелигин сактоо жагдайында Казакстандык коомдун жалпы улуттук руханий жана маданий кундулуктары менен дастурлеринин азаматтарды тартуу. Тил билүү аркылуу улуттук достугун арттыруу. Бирлестиктер арасында балалар менен жаштар бастамаларын дамытууга жардамдашуу. Бүгүнкү таңда барша эл азаматтарынын болочагын ойлоо жана аны одан ары өркөндөтүү максатында жумуш аткаратын урундар менен казак тили жана үч тилдин туташтыгын дамыта отуруп, жергиликтүү тургундар менен окуучулардын назарын аудартып, кызыгуучулуктарын оятуу. Улт өкүлдөрү менен жакыныраак таанышып, түрлүү сауалнамалар аркылуу жаштардын ой өрүстөрүн дамытуу. Балалар менен жаштардын назарын өзекті әлеуметтік мәселелерге аудара отырып, елге құрметпен қарап, өз туған жерімізде мен Қазақстанның азаматымын деп айта алатын жастардың қатарын көбейту. Идея бар жобасы барысында ауылдарда достықты нығайта білетін келешек жастарды жақсы жағынан тәрбиелейтін, іс-шараларға белсене атсалыса білетін балалар мен жастардың қажеттілігін және өздігінен дамуының әлеуметтік шығармашылық белсенділікті арттырып, балалардың бастамаларын дамытып жәрдемдесуі. Жастарға мектеп жастары балаларына барлық этностар туралы тың мағлұматтар жеткізе отырып, экран бейнесіндегі дайын ақпаратқа жүгіне салмай, кеңінен іздене отырып, арқылы ой өрістерін дамытуға жол ашар едім. Мен Қазақстанның азаматымын деген атқа лайық оқыған, көп тілді меңгере білетін азамат болса дейді. Өзіміздің аудандық орталарында этнос өкілдері бас қосып, мәдени, рухани құндылықтарды дамытатын орындар ашылса деген ойда. Мен Ахметова Лариса Алексеевна, жасым 26-та, ұлтым украин, Амангелді ауданында дүниеге келдім. Бірмағамбет Қоласбаев атындағы орта мектебінің түлегімін. Қазіргі таңда Наурызым ауданында келінімін. Жолдасым Асылан үлкен шаңырақтың кенже ұлы. Қазіргі таңда қазақ тілді үйрену өте оңай деп ойлаймын. Біз жастарға үлгі болып, мәдени құндылықтарды бойға сіңіре білуіміз қажет. Мен Қазақстан азаматымын деп мақтанышпен айта аламын. Бауырмал еліміз ынтымақ ұраны, шақыртып даланы шырқабай мысалады, халықтар достығы бірліктің қамалы, қызыққан шарттарға береке тірлігі, құрған сән салтына жарасқандар.